Елімізде Бишімбаев секілділердің қылмысы бітер емес. Ақтөбеде экс-әйелін тұншықтырып өлтірген жігітке қатысты сот басталды. Бүгінгі отырыста мемлекеттік айыптаушы қылмыстың қалай болған жіпке тізгенде айтып берді. Күдіктіге бұрынғы әкелішегін ұсыныстан бас тартқан үшін өлтірді деген айып тағылып отыр. Жігітті айуандық жасауға дейін апарған ол қандай ұсыныс? Төбе шашын тік тұрғызатын деректерді әріптесім Ақбайын Сұлтанмұратова тыңдап қайтты. Қандықиға қыстығы Темір ауданының Шыбаршы ауылында болған. Марқұм келіншек 2 жыл бұрын күйеуімен ажырасқан. Сол күні балалардың әкесі Ақтөбеден Шыбаршыға таксимен келген. Көліктің жүргізушісі дүкеннің қасында күттеп, өзі бұрынғы отбасы тұратын үйге барған. Ажырасқан келіншегіне қайта қосылғысы келетінін айтады. Талайда айбану бұған келіспейді. Экс-күйеу ызаға булығып, газ пешке шай қоюға беттеген келіншегіне тап берген. Кайролаев өзінің жасаған ұсынысынан бас тартқан Сағынбаеваның сөзін ызаланып, өзіне теріс қарап тұрған Сағынбаеваның артынан жақындап келіп, оң қолымен Сағынбаеваның мойнынан құшақтап алу арқылы қысып тұншықтырып, қасақана қазаға ұшыратып, қылмыстық ойына аяғына дейін жеткізу мақсатында 2 минут аралығында оң қолымен мойнын тұншықтырып, қысып ұстап өлімге әкеп соқтырған. Сотталушы судьядан ашық сот отырысына қатысып отырған бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері оның бет жүзін көрсетпеуін сұрады. Белгілісі 27 жастағы жігіт Ақтөбе қаласында тұрады. Бұған дейін жеке фирмаларда қара жұмысшы болып еңбек еткен. Марқұммен некесінен 3, 5 және 6 жастағы 3 баласы бар. Судьяның қазір балалар кіммен тұрып жатыр деген сұрағынан да іркілді. Сондай-ақ ол өзіне тағылған айыппен ішінара ғана келіседі. Мойындайсыз ба тағылған айыпты? Мойындаймын, бірақ бұл жерде қасақтың 26 жастағы айбану отбасының жалғыз қызы болатын. Жақындары оның өте мейірімді, ақылды, кісіге титтей қиянаты жоқ жан болатын деп еске алады. Ол қазір бала күтімімен үйде отырған. Қазір қызының артында қалған 3 баланы нағашы әжесі бағып отыр. Өлтіріп өзі жүрген үйдің ішінде спокойно аяғының астына кроссовкасын қойып кеткен. Өтірік жаңадай, өзі құлады деп ойласын деген ғой. Ана бөлмеге барып, балдардың қасында отырдым деген. Біздің талабымыз сол, өмір бақи түрмеде отырсын, түрмеден шықпасын, балаларын ешкімді көрмесін, әкелік құқығынан ажыратылсын. Сотталушыға қылмыстық кодекстің адам өлтіру бабы бойынша айып тағылған. Жәбірленуші тарап сотталушыдан моральдық шығын ретінде 25 миллион теңге талап етіп отыр. Сот әлі жалғасады. Ақбай Сұлтанмұратов, Марат Ақажанов, Еуразия 1 арнасы, Ақтөбеден.